осы күнге дейін биліктің екі тармағының іс-әрекетіне қандай баға бере аласыздар? Парламент пен үкіметке осы протонға байланысты. Енді мен қатысқан адам ретінде екі комиссияға айтайын. Шынын айтса, осы жолға Сағынтаевтың, Қапаровтың тірлігіне біршама риза болдық. Яғни қоғам жаңа қысым жасап жатқан кезде басқа да оянатын жағдайлары бар. Осыған дейін депутаттарымыз үндемей келсек, күні кеше ғана Қызылордалық сенатор ағамыз мәлімдеме жасап жатыр. Кептелге тыйым салу керек, ана басқа деп Қызылордада кездесуде жүрген кезде. Яғни мақтаныш емес, әлде үлкен жетістік емес шығар, бірақ кішкентай болса да осындай белсенділігіміз біраз адамдардың басына ой салып, кішкене болса да бір әрекетке итермелеп жатқан сияқты. Ол дұрыс, Айдеке, мен оны сұрап жатқан жоқ. Толығымен жаңа парламент төлік мәлімдеме, парламент үкіметте осындай бір мәлімдеме қабылдау керек қой. Бүкіл халықтың жағдайы. Сол жағынан баға. О жағынан қанағаттана алмаймыз. Бірақ қанағаттанбау өзі жеткіліксіз. Айдос дұрыс айтып отыр, көп нәрсе қоғамның өзіне байланысты. Қоғамдық көзқарасқа, қоғамның талабына. Себебі өзіміз талап етпейтін болсақ, бұған дейін де 90-шы жылдарда протондар құлаған, 2000-шы жылдардың басында да құлаған, бірақ орта жолда қалып, жаңа қоғам белсенділігін танытпағандықтан бұл осындай зардап әлі күнге шейін жалғасып келе жатыр. Басқа салаларды қарайтын болса, осы қоғамдық пікір, қоғамдық тұғыр күшейетін болса, бұнымен билік әрине санасады, ескереді. Бұны біз мысалы өткендегі зейнеткерлікке байланысты даудан көрдік. Бір талай қоғамдық пікір көтерілді, пайдаланды, нәтижесінде қандай шешім қабылданғаны белгілі. Бұл мәселе енді толығымен алынып тасталмаса да бір талай мерзімге шегерілді. Немесе кешегі қытайлық визаларға қатысты мәселе. Қайта қоғам дүр сілкінгенде бұл мәселемен әйтеуір санасады. Біздің айтпағымыз қоғамдық пікір деген бір әжептәуір үлкен күш. Ертелі ме кеш пе мемлекеттік орындар олармен санасады. Әсіресе осындай жалпы ұлттық, жалпы мемлекеттік мәселе ешкім бөлісетіні жоқ. Ұлтына, саяси көзқарастарына, шыққан тегіне байланысты емес, жалпы ұлттық. Протон гептил деген қарамайды. Ол қазақ па, орыс па, мұсылман ба, христиан ба, коммунист па, немесе жаңағы айталық демократ па. Сондықтан дәл осындай мәселелерде әйтеуір бұдан түк шықпайды, әйтеуір бұл басқалар араласа берсін, менің шатағым жоқ деген тұғыр болмауы қажет. Ақырындап осы мәселеге біз жалпы қандай да мемлекеттің ұстанғаны болашақта өркениетті мемлекет боламын десе, бұл азаматтық мемлекет болу. Азаматтық мемлекеттік бір ерекшелігі бұл азаматтардың жеке дара өзінің бір шаруаларымен ғана шектеліп қалған емес, өзінің азаматтық тұғыры бар, азаматтық көзқарастары бар, өзін осы елдің ажырамас бөлігі ретінде, соған жауапты бөлігі ретінде қарастыратын азаматтардың ұжымы, қалай дегенде азаматтық қоғам деген. Сол азаматтық қоғамға айналдыру. Соның бірден бір қадамы осы экологиялық тазалық. Жаңағы зиянды полигондардан ада болу, бәлкім байқоңыр бойынша келісімдерді қайта қарау, және ең басты басымдық бұл Қазақстанның ұлттық мүдделері.